Осы 6 сағаттық ақаудың кесірінен Facebook компаниясының негізін қалаушы Марк Цукерберг 7 миллиардқа жуық долларынан айырылып қалды. Ал Facebook-тың акциясы бірден 5%-ға құлдыраған. Осылайша Цукербергтің байлығы 121 миллиард долларға төмендеп, Forbes тізімінде 3-ші орыннан 5-ші орынға жайғасты. Ал Facebook-тың 50 миллиондай қолданушысы Telegram мессенджерінде тіркеліп үлгеріпті осы уақытта. Bloomberg компаниясы мұны әлемдегі ең ауқымды интернет ақау деген баға берді.